Мәдени көпшілік іс-шаралардың режиссурасы және театрландыру. Осындай тақырыппен ресейлік профессор Юрий Паршин облыстық қазақ драма театрында шеберлік сабағын өткізді. Төрт күнге созылған шараға өңіріміздегі мәдениет мекемелерінің қызметкерлерімен қатар атыраулық мамандарда қатысып тәжірибелерін жетілдірді. Юрий Паршин ұзақ жылдан бері Самара мемлекеттік институтында кафедра меңгерушісі болып қызмет атқарып келеді. Ресейлік профессордан тәлім алған бірқатар жерлестеріміз қазір мәдениет саласында өнімді еңбек етуде. Өз ісінің майталманы атанған педагог студенттерден бөлек жас мамандарға шеберлік сағаттарын өткізуді әдетке айналдырған. Мне позвонил Марат Кенесович. Қазақстандық шәкірттерімнің бірі Марат Қалиев маған қоңырау шалып, Оралға шақырды. Сондықтан сөзін жерге тастамай, шеберлік сағатымды осында өткізуді қолға алдым. Дәрісімді тыңдауға келген мамандар өте талапшыл, әрі қабілетті екен. Орынды сұрақ қоя білет, бар білгенімді үйреттім деп ойлаймын. Профессордың шеберлік сабағына мәдениет саласының 20-дан астам қызметкері қатысты. Олардың қатарында жерлестерімізбен қоса Атырау облысының аудандарынан келген мамандар да бар. Төрт күнге созылған шара барысында өздерінің тәжірибелерін жетілдіріп, сұрақтарына жауап алды. Мен Атырау облысы Нарынқұмы Исатай ауданынан келіп отырмын. Юрий Михайлович келіп сабақ үйретеді деген режиссер жағынан. Соған келгеміз бар. 12-сінен бастап сабақ өтіп жатыр. Олар нәрселер көп, ағылдық, өзіміздің жұмысымызға, әрі-қарай дамытуға көп себебі бар. Жақсы-жақсы нәрселер алдық. Ресейлік профессор бүгін шеберлік сабағына қатысқан мәдениет саласы қызметкерлеріне арнайы сертификат табыстады. Еркебұлан Смадияров, Айбек Сағынғалиев, Елдар Аюпов, Ақжайық телеарнасы.